Конституцияға енген соңғы түзетуге сәйкес елде енді президент 7 жылға сайланады және одан кейін қайта сайлауға түсе алмайды. Бұл жаңалықты қаламыздың дәрігерлері де қолдап жатыр. Ақ халаттылар сайлауда дауыс беру ел игілігі үшін жасалатын маңызды қадам деп санайды. Ал бұл әр азаматтың таңдауы. Ол әрбір Қазақстан Республикасының азаматының басты борышы міндет деп білем. Өйткені президентті сайлау ол біздің өзіміздің болашағымыз өз қолымызда. Яғни бізде қазір көптеген мысалы денсаулық саласына алатын болсақ, әркім өз жаңағы өз қалаған адамға дауыс беру арқылы өзінің жаңағы қалағанын, яғни жаңадан отырған президент ол Қазақстан халқына қызмет ету үшін қолынан келген жасайды деп үміттенеміз. Сол үшін әрбір Қазақстан Республикасының азаматы өз дауысын беруін сұраймыз. Яғни бәріміз дауыс беріп өз болашағымызды өзіміз дамытқанымыз дұрыс болады деп ойлаймын. Қазақстанда президентке 40 жастан асқан жоғары білімі бар мемлекеттік қызметте немесе сайланбалы мемлекеттік қызметте кемі 5 жыл жұмыс істеген кейінгі 15 жылда елде тұрған адам үміткер бола алады. Қазірде президентке үміткерлер саны 12-ге жетті. На данный момент нашей стране идет. Қазіргі уақытта еліміз көркейіп дамып келе жатыр. Тіпті өз облысымызды алып қарауымызға болады. Біз жаңа облыс болдық. Мұның өзі үлкен жетістік. Барлық азаматтар өздерінің сайлау учаскелеріне барып, дауыс берулері керек деп ойлаймын. Яғни біздің халқымыз бір ауыздан қалаған көшбасшысын таңдай алады. Бұл сайлаудың тарихи маңызы ең көп дауыс жинаған үміткер президент лауазымында бір мәрте ғана отыра алатынында, ал 7 жылдық мерзім тұрақтылықтың арқасында реформаны іске асыруға мүмкіндік береді. Дәрігерлер президентке кім тағайындалса да ел игілігі үшін қызмет атқарғаны маңызды екенін айтады. Себебі бұл ел экономикасы мен халықтың әл-ауқатының жоғарылауына ықпал етпек. Рүстем Қайратұлы, Аслан Ертісбаев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.